Халық бірлігі олы күш осындай атаумен Семейде республика күніне арналған диалог алаңы ұйымдастырылды. Кездесу қоғамдық келісім орталығы Абай облысының ішкі саясат басқармасы мен ассамблея жастарының бастауымен ұйымдастырылды. Халық бірлігі ұлы күш. Дөңгелек үстелдің негізгі мақсаты елдің өткенімен бүгініне көз жүгірту, ел тарихына қызығушылықты дамыту, азаматтықты, патриотизмді және өз отанына деген сүйіспеншілікті дамыту. Басқосуға қатысушылар Қазақстан тарихының айшықты оқиғалары туралы ой бөлісті. 25 қазандағы егемендік туралы декларацияға негіз болған не? Бұл декларация біз неге 90 жыл 25 қазанда қабылдадық дегенімізде, біз айтамыз, оның алдына негіз болған анау 36 жылғы 5 желтоқсанда қабылданған Қазақ СССР-нің құрылуы туралы заң болады. Дөңгелек үстелде қозғалған тақырыптардың бірі өскелең ұрпақты тәрбиелеудегі аналардың рөліне арналды. Баланың дамуында, оның тұлға болып қалыптасуында ананың рөлі ерекше. Ана баланың бойына құндылықтарды құятын бірінші адам. Бала тәрбиесі қашанда қазақ мәдениетінің маңызды бөлігі болып табылады. Және ғасырлар бойы бұл жауапкершілікті басым бөлігі әйелдерге жүктеді. Өзіңіз де білесіз соны, иә? Қазіргі Қазақстанда ананың бала тәрбиесіндегі рөлі әлеуметтік, экономикалық, мәдени және технологиялық факторлардың әсерін бірқатар өзгерістерге ұшырады. Дегенмен, дәстүрлі ана рөлін көптеген аспектілер әлі де сақталуда. Басқосуда медиация және этномедиация татуласудың рөлі талқыланды. Түрлі этнос өкілдері бір шаңырақ астында тату өмір сүруде. Олардың бірлігі мен сыйластықтарын арттыру үшін тұрақты негізде жұмыстар атқарылуда. Этномедиация бұл этносаралық қатынастарды түсініспеушіліктерді бейбіт жолмен шешуге бағытталған арнайы процесс болып табылады. Ол этностар арасындағы диалогты нығайтып, мәдени және ұлттық ерекшеліктерді ескере отырып, өзара түсіністікке қол жеткізуге көмектеседі. Бұл әдістің басты мақсаты қоғамдағы тұрақтылықты қамтамасыз ету және этносаралық келісімді сақтау және нығайту болып табылады. Мемлекет үшін бұқараның бірлік астында ынтымағы жарасып тату өмір сүруі маңызды, ал оның негізгі күші руханият. Рух бар жерде, елге жерге деген құрмет биік тұрады. Аружан Таубекова, Аян Мұхтарұлы, Семей, телеарнасы.